Белбасар ауылында халықаралық деңгейдегі алып спорт кешені бой көтерді. Жамбыл облысының Шу ауданындағы нысанды осы елді мекенде туып өскен азаматтар қорғырып, жиналған қаржыға салып жатырып. Жоба рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған. Қазір құрылыс жұмыстарының 80% аяқталып, пайдалануға беруге таяу тұр. Біржан Ертай кешенді пайдалануға беретін күнді тағатсыздана күтіп жүр. Ол болашақта футбол жұлдызы болғысы келеді. Дәл үйінің жанынан салынып жатқан спорт ғимаратына күнде келіп көріп кетеді. Бүгін ауылдас достарымен тағы келіпті. Соғылса достарының бәрін ертіп кеп, футбол ойнаймын. Чемпион боп Қазақстанның атын шығарамын. Әлемге шығарамын. Ауыл тұрғындары да дән риза. Жұмыс орындары ашылып, бір мезгіл спортпен шұғылданатын болдық деп қуанып жүр. Бұл біздің ұрпағымызға келешегімізге өтеріз. Ақсы болды. Балалардың бәрі спортқа құлшыны батыр, қашын бітет деп, неті батыр, немере шөбелеріміз күті батыр осының бәрін. Бар қашын барамыз деп. Құзақ қаласы жақында бітіп қалды, бітетін шығар. Сол кезде бәрі барамыз. Соның күн ауылда жаттықшылар бар біздің. Боқыстан, классикалық күрестен. Олар да күтіп жүр. Спорт нысанының құрылысы былтыр басталған. Жоба құны 400 миллион теңгеге жуықтайды. 200 орындық заманауи кешен әлемдік стандартқа сай етіп тұрғызылды. Бұл Белбасар ауылында барлық деңгейдегі жарыстарды өткізуге мүмкіндік береді. Жан жақтан шығып атқан қалталы азаматтардың ауылға деген бір сүйіспеншілігін арттырып, бір ой салсақ дегенде бір жағынан ондай да ой болды. Әркім өз ауылына осындай дүниелер жасса, спортсмендер әлемге танытатын, болашақта жастар өседі деген ойда ниеттеміз. Сондықтан мына өз туған жер тұғырын бейін дегендей ауылымызға келіп салайық деген ойымыз ғой бұл жерде. Халықтың игілігіне деген. Мәдениет саласында, спорт саласында, денсаулық саласында әртүрлі құрылыс нысандары жүрді. Қазіргі уақытта 5 спорт, яғни үлкен спорт комплексінен 2 және кіші майда алаңшардар есебінде 3 нысан қазіргі уақытта беріліп отыр. Шу ауданында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында тарихи, мәдени, әлеуметтік және инфрақұрылымды жақсарту бағытында 10 жоба әзірленген. Қазір емхана, салтанат сарайы, спорт нысандары, жол жөндеу, жарықтандыру сияқты жұмыстар жүріп жатыр. Ал жалпы Жамбыл облысында бағдарлама шеңберінде биыл 80 жоба жүзеге асырылады. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.